Қазалы ауданында кадрлық өзгерістерге байланысты арнайы жиын өтті. Басқосуда аудан әкімі Алмасбек Исмаханов көпшілікке аудан әкімінің орынбасары қызметін атқарған Дәурен Түлеумбетовтің Қызылорда облыстық қоғамдық даму басқармасы басшысының орынбасары қызметіне тағайындалғанын мәлімдеді. Жиын барысында аудан әкімі Дәурен Түлеумбетовтің әлеуметтік сала мен қоғамдық даму бағытындағы жүйелі жұмыстарына тоқталды. Оның басшылығымен білім, мәдениет, спорт, жастар саясаты және қоғамдық келісім салаларында бірқатар маңызды бастамалар жүзеге асырылғанын жеткізді. Бүгін өздеріңізбен ауданымызда кадрлық өзгерістерге байланысты жинаудамыз. Қызылорда облысының қоғамдық даму басқармасы басшысының 2026 жылғы 16 маусымдағы бұйрығымен және Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметтер агенттігі төрағасының 2024 жылғы 15 қаңтардағы нөмірі 13 бұйрығымен бекітілген бұл корпустың мемлекеттік әкімшілік лауазымдарына конкурс өткізбестен орналасуын келісу қағидаларына сәйкес аудан әкімінің орынбасары қызметін абыроймен атқарып келген Түлеумбетов Дәурен Оңғарбайұлы облыс әкімінің келісімімен Қызылорда облысының қоғамдық даму басқармасы басшысының орынбасары лауазымына тағайындалды. Дәурен Оңғарбайұлы аудан әкімінің орынбасары ретінде әріптестер ағалар қоғамдық бірлестіктер, үкіметтік емес ұйымдармен жақсы жұмыс жасады. Мемлекет басшысының, үкіметтің, облыс әкімінің бізге қойған талаптарын жоғары деңгейде орындады. Соңғы 3 жылда ауданымызда елімізде өткізілген барлық саяси науқандарда жауапты жұмыстарды атқарды. Соның бірі биылғы референдумда осы жерде ел ағалары бар, Ғазиз Әлмембетов бастаған депутаттық корпус бар. Әріптестерімізбен бірге осы референдумда маңдай алды 225 ауданның ішінде нөмірі 1 ауданға жеткізген осы Дәуреннің де үлесі зор екен деген осы. Кездесу барысында Дәурен Оңғарбайұлының ауданның әлеуметтік экономикалық және рухани дамуына сіңірген еңбегі жоғары бағаланып, оған Қазалы ауданының ең жоғарғы марапаты құрмет грамотасы табысталды. Жиында ауданның зиялы қауым өкілдері мен қоғам қайраткерлері сөз сөйлеп, жаңа қызметке тағайындалған әріптестеріне сәттілік тіледі. Ортада мектептен өттім, тәжірибе жинақтадым. Осы саланың бүкіл басқалдағына жинатпеген қызмет жоқ шығар. Барлығынан өтіп, тәжірибе жинадым, оқып білім алдым. Сондықтан мына бара жатқан қызметіңе абырой тілеймін. Ол басқалдағы болсын, одан да үлкен қызметтерге сен лайықсың. Өз кезегінде Дәурен Түлеумбетов әріптестеріне, аудан басшылығына және тұрғындарға қолдау көрсеткен үшін алғыс айтып, Қазалы ауданында жинаған тәжірибе алдағы қызметінде де маңызды негіз болатынын атап өтті. Бүгін енді жасыратыным жоқ, аудан басшысы Алмасбек Әбілқасымұлының, басқарма басшысының және осы ауданды басқарған Мейрамбек Зейнабдинұлының ұсынысымен аймақ басшысы Мұрат Нарғожаұлының тікелей қолдауымен осындай бір қызметке тағайындалып жатырмын. Әрине мен үшін үлкен бір белес деп есептеймін. Өздеріңіз осы елде туып өстік, осы еңбек жолын бастағаннан бастап, осы қызмет атқарған уақытыма дейінгі жолдың бәрін сіздердің көз алдарыңызда, сіздердің демеулеріңізбен, біздің ағаларымыздың батасымен, депутаттық корпустың осы сол аралықта елді басқарған ел ағаларының қолдауымен, әріптестермен бірлесіп, шама шарқымызша осы туған жерімізді өсіп өркендетуге үлес қостық. Кеше енді аймақ басшысы шыны керек сенім артып, осы басқарманың басшысының орынбасарына тағайындалып үлкен алғысымды білдіргім келеді. Дәурен Түлеумбетов еңбек жолын жергілікті басылымда бастап, кейін мемлекеттік қызметтің түрлі сатыларынан өтті. Әр жылдары аудан әкімінің баспасөз хатшысы, ішкі саясат саласының маманы, аудан әкімі аппаратының жауапты қызметкері, Қазалы қаласы әкімінің орынбасары және аудандық ішкі саясат бөлімінің басшысы қызметтерін атқарды. Назым Қараева, Ерқанат Асаутаев, Думан Артығұлы, Серік ТВ телеарнасы.